Сашими жылқы етінен оңтүстік Кореяда осы сияқты тағамдар сұранысқа ие. Жеңсі газ Чеджу аралынан табылады. Қазақстанда етті пісіріп жесе, оңтүстік Кореяда жылқының шикі етін жақсы көреді екен. Жылқы бағушылар аралында Владислав Цойда болып қайтты. Чеджу аралы Кореяның ең жылы аймағы саналады. Ол алдымен асыл тұқымды жылқылар үшін қолайлы. Жайылым 11-ші ғасырдан бері белгілі. Қазір елдегі жылқы саны 16 мыңға жетті. Туристерге атпен серуендеуге де мүмкіндік бар. Шаруашылық алаңында жүріп, жарысқа дайындап жатқан жылқыларды көруге болады. Кореяда халықты Сеулге, жылқыны Чеджуге жібер деген нақыл бар. Ежелден бері жергілікті жұрт аралда жылқы баққан. Бұл жерде құрамында қоректік заттары бар жылқыға пайдалы шөптер өседі. Мұнда олар 2 жасқа дейін болады. Содан кейін Сеул мен Пусандағы ипподромға жөнелтеміз. Жылқы етінен әзірленген тағамдар елге келген туристер мен жекелеген мекемелер арасында үлкен сұранысқа ие. Бұрын мұндай таңдаулы тағам түрлері тек патшаларға ғана берілген. Қазір елдегі дәмханалардан жылқының қуырылған етінен, қабырғалары мен ішектерінен дәм тата аласыз. Бірақ ең көп сұралатыны сашими және хве. Соңғысы жылқының ішкі етінен дайындалады. Дәмдеушілер мен маринатталған тағамды балық етінен айыру қиын. Ежелгі замандарда жылқы етін тек патшаға арнап дайындаған, себебі ондағы ағуыз сиыр етіне қарағанда 3 есе көп. Сондай-ақ жылқы майы да адам ағзасына өте пайдалы. Мысалы, сиыр майын ерту үшін температураны 60 градусқа дейін қыздыру керек, ал жылқы майына 40 градуста жеткілікті. Сол себепті ол көп тамырларды шлактардан тазартады. Мен өзім аралда тұрамын, сондықтан бала кезден жылқы етін жеймін. Тіпті кезінде хандарды жеген, бірақ мал басын сақтау үшін қарапайым адамдарға жеуге рұқсат болмаған. Оның сиыр еті мен шошқа етінен айырмашылығы майының аздығында және ағуыз мөлшерде жоғары. Етті қанша шайнасаң да, дәмі ауыздан кетпейді. Жылқы аралы Қытай мен Жапон елінен келген туристер арасында жақсы танымал. Бұл елдерде де жылқы еті деликатес саналады. Аралда жылқы майынан емдік обадалап өндіріледі. Айнұр Қуатқызы, Владислав Цой, Лисан, Хио, Хабар 24, Оңтүстік Кореядан.